Солтүстік Корея армиясы оңтүстік пен арадағы барлық автожолдар мен темір жолдарды толық жапты. Және де Пхеньян шекарадағы қорғанысты нығайтып жатыр. Мұны бүгін осы елдің мемлекеттік ақпарат құралдары хабарлады. Олардың дерегінше Ким Чен Ын билігі мұндай шешімді оңтүстік Кореяның әскери жаттығу өткізуіне жауап ретінде қабылдаған. Ал өткен тәулікте солтүстік Кореяда парламенттің негізгі сессиясы ашылды. Онда азаматтардың еңбекке араласу және дауыс беру жасы өзгертіліп, өнер кәсіп пен экономика жайлы заң қабылданып, жаңа қорғаныс министрі тағайындалған. Дегенмен жиында оңтүстік пен бірігу туралы сөзді конституциядан алып тастау мәселесі қозғалмады. Айта кетсек, бұндай өзгеріс туралы қауесет халықаралық баспасөзде бірнеше ай бұрын тараған еді.